Жұмыс қаптама кірпіштерімен шектелген. Қарағанды облысының Ағадыр кентінде Әлімхан Ермеков атындағы мектеп аумағында салынып жатқан балалар спорт залы мен асханасының ғимараты қатты желге төтеп бере алмай құлап қалды. Ғимараттың пайдалануға берілгенге дейін қирап құлауы балаларды апатты жағдайдан аман алып қалуға септік етті, деп бейнежазбаның сипаттамасында жазылған. Құрылыс басқармасының басшысы Мұрат Мағзин бұл оқиғаға түсініктеме берді. Бұл жапсарлас құрылысты Ерқанат сервис құрылыс компаниясы сала бастады. Шарт 2021 жылы жасалды, бірақ бұл компания бірнеше рет жұмыс кесесінен артта қалуға жол бергендіктен және нысанды тексеру барысында ереже бұзушылықтар анықталғандықтан жүк көтергіш қабырғалардың кірпіштерін бөлшектеу туралы бұйрық берілді. Өйткені ол сметалық құжаттамада көрсетілген маркаға сәйкес келмейді. Бөлшектеу жұмыстары қазірдің өзінде жүргізілді. Бейнежазбадағы қаптама кірпіш ішкі кірпіш болмаған соң тұрақсыздық танытты. Мердігермен шарт бір жақты тәртіппен бұзылғаны атап өтілді. Сот талқылаулары жүргізілуде. Құрылысты аяқтау үшін байқау қайта жарияланып, жаңа мердігер анықталды. Құрылыс басқармасы сондай-ақ бұл құрылыс бақылауда ұсталатынын және жұмыстардың орындалу сапасына үнемі тексерулер жүргізілетінін атап өтті. Орын алған оқиғадан кейін құрылысты сондай-ақ басқарудың өзін енді барлығы қадағалайтын болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тарапынан тәуелсіз сараптама өткізілді. Бұл сараптаманың қорытындысы негізінде шынында да кірпіштердің сәйкес келмейтіндігі анықталды. Яғни проектке сәйкес келмейтіндігі анықталды. Кейіннен облыс әкіміне хат жолданды, аталған құқық бұзушылықтарды жою туралы. Облыс бойынша әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі басшысы бірлескен іс-қимылдың арқасында адам шығынына келуі мүмкін ауыр зардаптардың алдын алу мүмкін болғанын айтады. Бұл мектеп-интернатта жалпы саны 450-ден астам адам жұмыс істейді және білім алады. Қазіргі таңда өз тарапынан осы авторлық және техника қадағалау мамандарына сұрақ туындап тұр. Өзім тарапына хат жіберем. Не себептен құрылыс барысында бұл жаңағы бұзушылықтар табылмаған туралы. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-арна.